16 жасқа дейінгі көрермендерге ата аналармен бірге көруге Сұйқыр немесе дуалау дегеніміз не оның жын шайтандар арқылы жасалатыны рас па елі зайыптылардың арасын ажырастыру үшін жасалатын сиқырдан қалай емделуге болады дуаланған адамның белгілері қандай ассалаумағалейкум ардақты ағайын эфирде маңызды мәселе бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы дуалаудың дауасы бар деп аталады студиямыздың бүгінгі қонақтары алматы қаласы мүзәмил мешітінің Найб имамы қанат талғатұлы және алматы облысы үшқоңыр медресе медресе колледжінің ұстазы дінтанушы магистр бекболат бердімұратұлы ассалаумағалейкум студиямызға қош келдіңіз ағалейкумсалам ал енді қанеке бірден сұраққа кірісейік әуел сұрақ өзіңізде мына ел арасында ә, менің күйеуімнің басын біреу айналдырып байлап алған сияқты үйден бір жаңағы бір қағаздар тауып алдым ішінде бір арабша сифырға бірдеңкеге ұқсас нәрселер бар үйден жаңағы бір ә, тұз сөуіп кетіпті немесе жаңағы Ә, бу буған шаштарды тауып алдым төсектің астынан бізде ондай шаш жоқ деген сияқты ә, осындай сиқыр дуамен айналысатындар көбейіп кетті ә, деген сияқты мәселелер сұрақтар көп түсіп жатыр сондықтан да осындай бір тақырып көтеруді жөн көрдік енді алғашқы сұрақ осы дуа сиқыр дегеніміз не және оның жаңа жын шайтандар арқылы жасалатыны рас па сиқыр дуа дегеніміз бар нәрсе хақ нәрсе біздің күнделікті өзіміздің қоғамымызда көріп жүрміз және бұл нәрсе ежелден бар ә, біздің жаңағы Құран кәрімде келгендей ыы ә, сүлеймен пайғамбардың оқиғасы бар ә, сол кезде харут марут деген екі періште болады ә, сол алла тала тарапынан сынақ ретінде қоғамға жіберіледі сол сүлейман алейхисаламның заманында ә, сол қоғамға келген адамдар ә, сол харут пен маруттан сиқырды үйренеді бірақ харут пен Марут оны үйретіп жатқанда біз айтады біз алла тағала тарапынан келген сынақ үшін келген біз ә, бұл сиқыр ә, алла тағала тарапынан сендерге сынақ болып тұр деп айтқан кезде олар сол нәрсені ер мен әйелді бұзу үшін сиқырды үйренеді олар сол ежелге осы Құран кәрімнің бізге хабар беруімен енді құранның бір ерекшелігі ол құран өткен шақтан хабар береді яни ақиқатты өте қысқа нұсқа адамдарға керек болатын нәрсені өткен хабарларды айтып жатады сол өткен хабарда біздің көзімізбен яғни yani естіп біліп жатқан нәрсеміз осы болып тұр сиқырдың бар екендігі ал енді ол сиқыр жасалады Ол сиқыр деген сөз араб тіліне ә, келген сөз сахрун деген сөзден шығады мастардан ол жанағы бір нәрсені айналдыру басқа нәрсеге ауыстыру деген мағынада қолданылады Үху, Үху. мысалы сіздің көз алдыңызда ақиқат болып тұрған нәрсені ақиқат қылмайды басқа нәрсе қыып көрсе иә yeah, басқа нәрсе болмаса ақиқат емес жалған нәрсені сіздің көз алдыңызда ақиқат қып бірден көз алдыңызға шығара салады сол кезде сіз алданасыз ал yeah, енді перде пайда болады ғой көз алдыңызда иә yeah, оны жаңағы ал енді біз бұны қалай қарастыруымыз керек екі нәрсемен қарастырсақ болады бірінші адам материальный дениеден тұрады біздің денеміз қолымыз аяғымыз күнделікті тамақ ішеміз деген сияқты ұсталатын нәрсенің бар материальный екінші нәрсе ұстал, ұсталмайтын көзге көрінбейтін білінбейтін нәрсе бұны ә, араб тілінде руханият дейді рухтар әлемі дейді болмаса жаңағы біздің көзімізге көрмейтін сезе алмайтын білмейтін ал енді рухтар әлемі де екіге бөлінеді жаңағы періштелер болады оның үстінде жындар болады жындардың ішінде жаңағы жақсы болады жаманы болады деген сияқты. Ү -ү -ү. сол жындардың жаманымен байланыс құрып дуа жасалынады енді ол дуаны жасау арқылы адамның денсаулығына зиян береді өміріне зиян береді ы жаңағы жетістікке жетіп келе адамдар жетістікке жете алмайды Жұмыстар жүрмей қалады деген сияқты бала шағасымен ажырасып кетеді Үшін, түрлі түрлі апаттарға пәлекеттерге жасайды осыны сиқыр деп айтсақ болады м былайша айтқан кезде сіздің рухани әлеміңізге әсер, е... әсер ету арқылы материяңызға әсер етіты сіздің денеңізге бәрекелді яғни сиқыр ол жын шайтандар арқылы жасалатын құранда хабар келген біз оған иман келтіруге тиісті сенуге тиісті нәрсе яғни енді мына жерде ғалымдар соның жаңағы несін сіз айтқандай айтып кетті сиқыр бір екі кезеңнен жүзеге асады дейді бірінші жаңағы сиқыр жасайтын адам күнә істейді үлкен күнә істейді және сиқыр жасап беруіңіз деп өтініш қылған адамға күнә істетеді бірінші кезең үлкен ауыр күнәларды екінші кезең сол күнә істегені үшін бағанағы жын шайтандар оның көмегіне жағанағы қызметіне ә, қызмет етеді екен енді бекболат мырза келесі сұрақ сізге енді Ө. осы сиқырды кімдер жасайды және біз осы дуа жаңағы дуалау сиқырлау деген нәрсені ә, жасайтын адамдармен дұрыс емдейтін адамдардың арасын қалай ажыратамыз енді біріншіден жаңа сиқырды жын шайтанның әрекетімен жасалады деп түсіндіріп кетті ғой өйткені алла тағала құранда сүлеймен пайғамбар сондай бір күпірлік жасаған жоқ бәлки ә, шайтандар күпірлік жасады қалай дегенде адамдарға сиқырлықты үйретті дейді жын mm. шайтандар арқылы сиқырлық үйретілді mm. жаңағы ә, харут марут деп періштені айтып кетті ғой марут марутбабил деген елде харут вавилон деген елде жаңағы харут марут деген періште сынақ ретінде жіберілген бірақ олар жаңағы ә, сиқырды үйретпестен бұрын жаңағык ә, біз сынақ үшін келгенбіз сен қарсы шықпа құдайға қарсы шықпа деген бірақ олар не істеді үйренді дейді алла тағала және олар білді ақыретте оларда ешқандай сауаптың жоқ екенін білді дейді сондықтан сиқырды кім үйренеді деген кезде ол әрине алла тағалаға қарсы шығушы адам үйренеді өйткені сиқырдың басында жаңағы жын шайтандар ол адамға алла тағалаға қарсы күнә жасауға ең бірінші аллаға серік қосуға шақырады сиқырдың өзі ол исламдағы ең кешірілмейтін күнә ол аллаға серік қосу болса сиқыр ол аллаға серік қосу, қосушылыққа жатады бұл сынақ үшін берілген алла тағала солай сынады адамдарды кім соған жаңағы бағынса ол аллаға алла тағалаға қарсы шыққаны пайғамбарымыз салллаху лм хадисінде Кімде кім бір бақсы балгерге көріп келге барып оның айтқан шын деп қабылдаса дейді, немесе бір хадисте келеді кафара бия дейді онда ол маған түскен нәрсеге қарсы шықты дейді немесе маған қарсы шықты дейді пайғамбар яғни mm -hmm. yani, кәпір болды деген сөз mm -hmm. сондықтан бұл кім де үйренеді деген кезде бұны көбінесе сондай сиқырлыққа сондай алла тағалаға қарсы күнәһар болған адамдар ғана үйренеді м mm -hmm. ә, екінші сұрағыңыз не мәселе яғни yani, бұл қалай танимыз ол кісілерді сиқыршыларды қалай танимыз танимыз аха белгілері қандай а, белгілері қандай, қандай? біріншіден сиқыршы адам жаңа дұрыс айтасыз жаң, мысалы ә, бір ә, немен халық емшісі деген болады олар жаңа шөптерден бір дәрілер жасау арқылы емдейтін адамдар болады сосын жаңағы сол ә, кісілердің атынан атынан атын жамылып сиқырлықпен айналысатындар болады оларды қалай ажырату үшін біріншіден бір оңай жолдардың бірі сиқыршының алдына барған кезде ең бірінші ол сізге ә, ғайыптан хабар беруге тырысады мысалы сіздің сіз оған келдіңіз сіздің атың пәленше екен ғой сіз оған айтпайсыз болжайды сіздің болжайды тура сөйтіп та, табуға тырысады ол жаңағы жын шайтандар арқылы іске асатын нәрсе ол бұл бір белгісі ол адамның сиқырмен айналысатындығы екіншіден жаңағы ол адам сіздің есіміңізді және анаңыздың есімін сұрауы мүмкін Үм, бұл да сиқыршылардың бір белгісі өйткені жын шайтандардың мақсаты ол ана ана әйел адамды төмен қарау оны бір зинақор ретінде көрсету мақсаты сол себепті жын шайтандар әкесін сұрағысы келмейді олар анасын сұрағысы келеді сондықтан сізден дереу сіздің анаңыздың есімі кім депы сұрауы мүмкін бұл біріншіден бұл бір белгісі сиқыршының одан кейін сізге бір қара тауық сой қара бір ә, жаңағыдай бір қара түсті бір қойды сой деген сияқты бір сондай ыыы ә, бірақ алланың атына емес бір тапсырма береді сондай бір тапсырмал бер, тапсырмалар береді немесе бір қараңғы жерде өзің жалғыз отыр hmm. немесе бір жақ үстіңе қан жағып бір қараңғы жерде отыр немесе бір тапсырма бере мүмкін ыыы қырық күн бойы жуынба деп тапсырма беруі мүмкін бұл бұл істердің барлығын жа, немесе жаңағы менің саан менің ата бабам айтып жатыр немесе тағы бір ең көп тараған жолдардың бірі сиқыршылардың белгілі ол сенің сиқырланған екенсің деген сөзді айтады бірінші ана адамды өзіне үрей тудыру арқылы өзіне тарту үшін сен, сен. дуаланғансың саған біреу дуа жасаған деп жаңағы осындай тәсілдерді көп қолданады осы арқылы біз ол адамның жаңағы сиқыршы екендігінің жаңағы ыы білуге болады енді жаңа өзіңіз айтқандай бірнеше жаңағы ә, себеп нелері белгілері бар екен ол жаңағы сонымен қатар ауыру ә, ауру адамның бір тері иісі сіңген бір киімді сұрауы мүмкін екен киім yeah, bir... сұрау мүмкін тырнағын шашын сұрауы мүмкін екен суретін сұрауы мүмкін екен uh -huh. сосын жаңағы науқасқа бір арабша әріптермен сандармен жазылған uh -huh. бірдеңкелер жазып беру мүмкін иә yeah, бір тұма сияқты бір нәрселер жазып беру мүмкін uh -huh. ha, jor, бір сандар үш бұрышпен бекітілген немесе бір алты бұрышты сегіз бұрышты сондай бір бұрыштар сонда сызады бір адамдардың аттарын жазып береді түсініксіз тілде ол жаңаы қағазға жазуы мүмкін немесе бір шүберекке жазуы мүмкін hmm. сөйтіп сондай бір әрекеттер бар және сонымен қатар ауруға жаңағыдай бір заттарды беріп мынаны бір жерге көм немесе қабірдің басына yeah. көм деп бұйыруы мүмкін екен дұрыс емес бәрекелді бізге алғашқы хабарласқан телекөрерменіміз бар екі бірдей қосайық ассалаумағалейкум қай өңірден хабарласып тұрсыз сұрағыңыз бар ма осы бір көрші апамыз болатын жақсы араласып енді анамыздай үлкен болғаннан кейін аха естіп жатсыздар ма естіп сіз бізді телевизорден тыңдамаңыз бізге сөйлей беріңіз апам келіп жүретін мен шай беремін өзім анам сияқты кісі ғой содан ә, келіп бір түрлі кел, одан көп келіп, келіп, келіп шайшып ішіп жүргеннен кейін уже бір кәмпит бір алма бер кететін шығарды одан кейін қатты қысыла бастадым да ал қатты ауырдым білмейді жаңағы күйеуім ешкім ештеңе айтқан жоқпын бірақ қатты қысылдым бір екі жылдай қатты қысылдым хмдже намаз оқыдым аятл күрседі оқи бердім оқи бердім кішкене босалатынын сезетінше босалып бір шығып бірдеңе босаватқан сияқты болы бірақ әлі де бір признактары бар да ол апайдың жаңағы мен күдіктенгені мені көрсе қашатын болды мен босандым құтты болсын айтпақ түгіл мені көрсе қашатын болды кәдімгідей сұрағыңызды кейін ауырғаннан кейін түсіндім бұл бірдеңе жасады ма неге бұндай болды деген ой келді де кейіннен келді бірақ бұ апасына ойлаған жоқпын бірақ әлі де бір кішкене признактары бар жаңағы бір рахмет сізге екінші сұрақты қабылдай салайық өйткені көп хабарласыватқан телекөрермендер бар ассалаумағалейкум тыңдап тұрмыз біздің бірінші сұрақты есте сақтап отырыңыздар

сол кісі бізге жаңағыдай бір заттар алып келіп тастап кететін болды кейіннен мен қатты сол кісі келгеннен кейін ауыратын болдым қазір ол кісі менен қашып жүр дейді мен дуаланған сияқтымын не істеймін осы дуаланған болуым мүмкін ба дейді үкімі қандай дейді оның иә yeah, бұл сиқырдың белгілерінің біреуі үрейлену адам қорқады жаңағы жүрек жүрегі тарсылдап үм, түнде ұйықтай алмайды м түнде ұйықтай алмайды кейін жаңағы постоянно құлап жатқан түс көреді сондай yeah, yeah. түстерде көруі мүмкін түсінде иә постоянно құлап жатқан түстерді міндетті түрде hmm. а, кейін жанағы құран аяттарын тыңдаса қысылады м hmm. жаңағы денесі қызады енді жын оттан жаратылған сиқыр жасалған болатын болса құран аяттарын оқығанда қанды айналып жүр, жүріп қызады hmm. қызады қыа дене қызуы көтеріледі аха дене қызу ол оны түсінбейді басы ауырады басм осы нәрселер арқылы сиқырдың белгісі осы енді ол былайша айтқанда жайсыз сезіну ғой бір сөзбен айтқанда қысқа нұсқа айтқанда жайсыз сезіну бірден терлеп кете салады білмей қалады мысалы мхм аурудың диагнозы жоқ таба алмайды иә біресі бүйрекі ауырады себепсіз өзінен өзі бір сондай бір нелер болып қала береді жүрек тарсылдай береді бүйрек ауырады тағы да тереңірек тоқталамыз бұның емі туралы да айтамыз қазір бұл кісі негізі емін де білгісі келіп отыр ғой енді оған әлі де келеміз сәл асығып қойды ол кісі енді бекболат мырза суретке байланысты сұрақ қойды сурет арқылы жаңағы мүмкін мүмкін сурет арқылы жаңағындай дуа жасауы мүмкін нәрсе ол сиқыршылардың сиқыр жасау тәсілдерінің бірі сурет арқылы жаңағындай немесе сол адамның бір затын алу арқылы ол сурет арқылы жаңағы жын шайтанға таныстырады оның кім екенін не екенін оның жаңағындай ыыы бару жолын оған жанандай қалай әрекет жасау керектігін сол арқылы үйретеді оны бар нәрсе сурет арқылы емдеу мүмкін емес жоқ емделмейдітек қана құрандағы шариғаттағы жолдармен ғана мхм бәрекелді енді тура осы сұрақтың ары жалғасы енді сиқыршы осы жындарды қалай шақырады дуалайтын адам мысалға қалай жындарды осы процесс қалай жүзеге асады осыған толығырақ кеңірек тоқталсақ енді бұл ә, жанағы жаңағы сиқыршы ә, біздің қазақ тілінде балгер бақсы ә, одан кейін жанағы ә, трансқа кіретін адамдар ғой айтқанда ғайып әлеммен байланыс құратын адамдар Үмі. бұл адамдардың ыы ә, байланыс құрудағы негізгі нәрселері күфір алла тағалаға серік қосу жаңағы ең ауыр күнәға жатады дейсіз ғой иә ол шариғат бойынша мысалы бізде күнә алла тағалаға серік қосу ол күнә үлкен күнәлардың қатарына жатады сол үлкен күнәні істеу арқылы ол адам сол жындармен байланыс құра алады м hmm. сол арқылы ә, жанағы жаңағы болмаса ә, қойды құрбандыққа шал мысалы қара қой жаңа бауырымыз айтты өте керемет қара қойды құрбандыққа шал ә, бірақ пәленше деген жаңағы жынның басшысы бар ғой соған табынып соның атымен бисмилля аллаху акбар деп айтпай Үм. соның атымен соған ширік қылып соны құдай сияқты сол нәрсені одан жындар масаттанады одан рахат алады да олар өздерін бір құдайдай сезініп бір кереметтей сезініп содан жанағы адамның айтқан нәрсесін орындауға келеді оны уже ол нәрсені істеп ол шақырғаннан кейін оның орындауға айтқан нәрсесіне келеді сол арқылы болады осы яғни жындардың Yani, өзіңіз айтқандай негізгі мақсаты адамдарды тозаққа алып кету күнә істету иә yeah, иә yeah. yeah, yeah. yeah. мынау жындардың жұмысын істеп бергендіктен жындар бұған өзінің жұмысын істеуге жәрем ғой келісімге бәрекелді яғни yeah, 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 yeah. бұл ортада yeah. болатын келісімнің нәтижесінде жүзеге асады келісім шарт жасалады келісім шартымыз жаңағы күнә күнә жасайды күфір үлкен күнәлар да оның үстіне кішкентай майда шүйде жоқ үлкен үлкен жаңағы тозаққа прямой тікелей алып кететін нәрселер осы нәрселер бәрекелді енді бекмолат мырза кейбір тәуіптер бүйтіп айтады жаңағы ойбай арақ ішпе темекі шекпе жаңағы мен намаз оқимын намаз оқы таза жүр деп айтуы мүмкін бірақ жаңағыдай өзіңіз айтқандай болашақты болжап пәлен түген деген сияқты нәрселерд жасай береді соын кейін бұны құдайдың тарапынан келген мұғжиза деген сияқты бір бұл маған жаңағыдай берілген қасиет қонып тұр бұл маған құдай тарапынан деген сияқты айтады осы шариғатымыз бұған қалай қарайды негізі адам баласы біріншіден алла тағаланың алдында тақуа болса ол тақуалықпен жүретін болса ол таза жүретін болса алланың бұйрығы намазын толық оқитын болса оразасын ұстайтын болса О, ешқашан ол тақуа адам мен ғайыптан мен пәленшені білем, мен жаңағындай сен жандай бір тылсым нелер келіп жатыр деп жар салмайды бұл тақуа адамның белгілері емес белгілері емес тақуа адамға алла тағала әулие адамдарға бір кереметтер беруі мүмкін бірақ ол кереметтерді ол отырып алып міне келіңдер алланың берген кереметін мен сендерге көрсетейін деп шығармайды шағар, ол оның ойынан да болмайды ол алла тағаланың қолдауымен белгілі бір қысыл таяң жағдайларда бір қиналған кездерде алланың бір құтқаруымен жәрдемімен іске асып кететін сондай бір істер болады алланың жәрдемімен соны керемет дейміз ал енді отырып алып ғалымдар айтады егер ол отырып алып сендердің жаңағы үстеріңнен ұшып жүрсе дейді ұшып жүрсе діпті. құран оқыса да намаз оқыса да ұшып жүретін болса хайыптан хабар беремін дейтін болса біліңіз ол шайтаннан дейді ол ол сиқыршы деген сөз түсіндіңіз ба сондықтан ол ешқандай жаңағы тақуа адамның құранда ал енді мұғжизамен мүлдем қатысы жоқ өйткені мұғжиза ол тек қана пайғамбарға берілетін қасиеттер біріншіден екіншіден алла тағала құранда өзі айтады мұса алейхисалям сиқыршылардың алдына барған кезде сиқыршылар жаңағы қолдарындағы арқандарын мұсаның алдына тастап жаңағы мұсаның кө алла тағала құранда айтады дейді оның көзіне ол жылан болып көрінді дейді hmm. н негізі сиқыршының істеп жатқан адамдардың алдында істеп жатқан нәрсе шынайы нәрсе емес шынайы нәрсе емес қияли адамның адамды жаңағыдай көз бояушылық жасайды hmm. сонда мұса алейхи алла тағала айтады сен қорқпа мұса алейхалам шошып кетті одан дейді hmm. алла тағала құранда айтады ал сен қорықпа қолындағыны таста дейді қолында таяғы болады аса таяғы сол аса таяғын тастаған кезде ол оны жеп қояды деп мұса алейхиаламдікі шындық өйткені мұғжиза ол алла тағаланың берген жаңағы қасиеті сол арқылы ол жаңағы айдаһарға айналып үлкен жаңағы жыланға айналып жаңағылардың жасаған сиқырын жұтып қояды сол кезде жаңа сиқыршылар мұсанікі хақ нәрсе екендігін біліп Білді, барлығы жаңағы біз мұсаның раббысына иман еттік бүкіл әлемдердің раббысы деп иман етеді дейді яғни мұғжиза ол хақиқи шынайы алладан келетін шын пайғамбарларға ғана берілетін нәрсе ал адамдарға ол ондай мұғжиза берілмейді бәрекелді Бері, рахмет сізге бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар тағы да менің иә менің беретін сұрағым Ө, бұдан Ө, біздің мен әйелім бес уақыт намаз оқып жүріп едік қой бәріміз жүргенде біздің үйімізге в общем туыстарымыз келеді ағай, алыстан ағайындарымыз содан кейін сол кеткен соң екеуміз ұрысып былай қаламыз

мын сиқырдың түрлері көп сол сиқырдың түрлерінің бірі екі жаңағы отбасы құрған адамдарды әйел мен күйеуін ажырастыру алла тағала бағана құранда айтты ғой жаңағы періштелер сынақ ретінде келдік деген кезде сиқыршылар ең бірінші үйренетін олар әйелі мен күйеуінің арасын ажырастыруды үйренеді ең бірінші үйренетін нәрселер сиқырда олардың ең негізгі мақсаттары осы отбасыны құрту деген нәрсе сондықтан ол іске ол рас ол негізгі жаңағы ыыысиқыр сиқыршылардың негізгі мақсаттары адамдарды жақындарынан ажырастыру ол қалай іске асуы мүмкін жаңағындай әртүрлі жолдармен жаңағындай түйіншекке неғылып немесе жаңағ бірсу сұйық бір нәрсені ішу арқылы немесе бір нәрсені жеу арқылы немесе жаңағы жүретін жолына бір сұйықтыққа бір сиқырлық жасау арқылы төгіп соны бастыру арқылы бағана айтылғандай киім бір затын алып қысқасы солай жасалады ол адам сол кезде адамның жүрегінде мысалы әйел әйелі күйеуі жоқ кезде өзін ай, мысалы әйелі егер сиқырланған болса күйеуі жоқ кезде ол үйде рахат жүреді күйеуі кіргеннен бастап қысыла бастайды. бастайды оның дауысы ұнамайтын бола бастайды Үм. оның түрі жанандай ұнамсыз бола бастайды сосын болмашы бір кішкентай бір нәрсеге бір үлкен бір дау шығарып бір сондай деңгейге жететін болып қалады Mm -hmm. бұл нен, бұл сол жаңағы ыыы ә, сиқырланғанның бір белгілерінің бірі mm -hmm. егер осындай бір қасиеттерді табатын болса осындай бір жаңағы белгілерді демек ол сиқырланған деген сөз бәлекім mm -hmm. бұл сиқырдан болуы мүмкін бәрекелді енді олай болатын болса сіз бағдарламамызды ары қарай тыңдаңыз ә, біз міндетті түрде бұл нәрсенің еміне қайда барып жолығу керек кімге жолығу керек қалай емделу керек қандай жолдар бар оны айтатын боламыз және бағана сұрақтың басында бұл кісі бір нәрсені айтып кетті біз екеуміз де намаз оқитын едік дейді Үм. яғни қараңыздар бұл негізі жаңағы ә, алла тарапынан келетін сынақ ә. иншалла бұның қалай емдері бар қазір тоқталатын боламыз енді ыы ә, қанат мырза сізге кезек келді магия деп жатады ғой бұл орыс тілінде жаңағы сиқыр дегеніміз дуа дегеніміз орыс тілінде магия, магия деп аталады ол қау, да сол баяғы орысша да қазақ басқа да болса да бұл бәрібір жындар арқылы жасалатын дүние оны привидение десеңіз де жаңағы домовой десеңіз де бәрі бір нәрсе жындар енді осы жындарда белый магия черный магия деп жатады ыыы яғни магияның то есть дуа сиқырдың ақ қарасы бар ма ойбай ақ магия деген болады екен деп жатады мысалы әрине ол енді бұл сұрақ өзі қызық енді біздің біздің қазақтарда оны бөлмейді дуа деп қарайды хм Оны, ақ қарасы жоқ оның ақ қарасы жоқ ол шариғатта тыйым салынған қандай сиқыр жасаса да бірақ ә, мына нәрсені біліп алу керек бұл жерде рукияж яғни руқия оқитын адам болады руқия жасайтын адам болады yeah, ол жаңағы құран аяттарымен алла тағаланың жәрдемімен әрине құранның аяттарымен жаңағ құранда алла тағала айтқандай құранды біз шифа ретінде түсірдік дейді сол құранның шифа аяттарын оқу арқылы тәжірибелер арқылы жаңағы күнделікті қай аятты оқысақ неге көмектеседі қандай жынға қалай әсер етеді жынды қалай жағады осы нәрселерді ғасырлар бойы тәжірибе жасап осыдан нәтиже шығып сол нәтиже арқылы жын шығару деген мамандық шыққан ортаға сол адамдардың яғни жын шығаратын болса яғни құран сүннетпен жүріп пайғамбарымыздың жолын ұстанып бес уақыт намазын оқып жаңағы таза құран аяттармен дем салса сол адамның жасағаны ғана дұрыс болып табылады ал одан бөлек қандай сиқыр дуа бұның бәрі шариғатта тыйым салынған ал енді келесі ә, сұрақ бекболат мырза өзіңізге осы ел арасында фокус деген нәрсе бар осы фокс пен ә, сиқырдың байланысы бар ма жоқ әлде екеуі екі бөлек нәрсе ма қандай несі бар енді фокус деп мысалы біреулер бір қолымен бір нәрсені көрсетіп бірәрсиылда ептілік де ептілік дейді ғой жаңағы қол ептілігі сонымен бір нәрсе алдамшы бір нәрсені жасау мүмкін ол сиқыр емес егер сөйтіп нақты бір нәрсе қолының ептілігімен бір нәрсені жасырып қойып мен оны жоқ қылып жібердім ауада жоқ қылып жібердім деп айтып тұрса ол жаңағы жалған нәрсе м ал егер жаңағы кәдімгідей ол бір жеріне қолдың ептілігі емес жалпы сөйтіп шынымен де жоқ қылып жоқ қылып жатқан сияқты болып немесе ұшырып жіберген сияқты болып сондай бір әрекетте жасаса демек ол сиқыр жасап отыр деген сөз м сиқыр ажыратып білу керек десе иә соны ажыратып yeah, білу керек сондықтан ол оны адамдар оны ажыратпай бәрін фокус деп айта бередіңа фокус деп айта береді сондықтан оның фокустың ішінде сиқыры да бар жаңағыдай біақ қалай қарасаңыз да ол жерде жалған нәрсе жатыр үм. қалай қарасаңыз да адамның көзін көзіне бір жаңағыдай ыыы көз бояушылық жасалыпвжатқаны ол белгілі нәрсе имам ахмад деген ғұлама осы жаңа сөздеріңізге қосымша тұздық ретінде ыыы құсқа қарап ыыы жору бағанағы и мақсатымен жерге жаңағы арнайы сызықтар сызу балашу мақсатымен сосын жаңағы жаман ырымды ә, ә, жаңағы жамандыққа ырымдар болады ғой жақсылыққа емес сондай нәрселер бұл сиқырға жатады ә, джипке жатады жип дегенім сиқыр деген екен жаңағы кімде ә. кім даже жұлдызбен сәуегейлік жасаса ә. жаңағы жұлдызбен болашақты болжайтын болатын болса бұл да сиқырдың бір түріне жатады деген ибн аббастан жеткен хдиср иә бәрекелді енді ә, қанат мырза адам жаң жаңа айтып ватырмыз ғой жаңағы сиқырланған белгілерін айтып жатырмыз басқа енді Ө, жолым жабылып қалды деп жатады адамдар осы жолының жабылып қалуының осы дуалауға қатысы бар ма адамда иә yeah. бизнес тоқтап қалу деген сияқты мысалға әрине қабілетті адамдар болады жаңа өте Ө, жұмысын іскер бүкіл нәрсені алып кете алады барлық нәрсені игеріп кетеді былай жұлдыз сияқты жарқырап ортаға шыққан кезде Ө, көре алмаушылық пайда болады бірденбәрекелді бір бірден оны адамдар е мен мына жиырма жылда істеген нәрсемді бұл бір жылда өтіп кетті ғой деген сияқты ғым, ғым. мен жиырма жыл бойы осы нәрсені істеп кележатырмын бұл бір жылда біздің ортамызға жарқырап шықты да барлық нәрсемізді алып қойды дейді м сөйтіп жаңағы балгерлерге бақсыларға сиқыршы жасайтын адамдарға барып жаңағыны айтады жұмысы қыласын тірлігін істесін осы нәрсені істеп бересіз ба дегенде енді ол адамға жын келіп әсері тиген соң зиян тиген соң ол ойын жинаықтай алмайды жатқан жерінде жата бергісі келеді жұмысқа бара алмайды тірліктер жұмыс істей алмайды оның өзіне де уже өзі жыннан үрей келеді да сенің ешнәрсе қолыңнан келмейді Ол істей алмайсың деп ол адам өз өзін лақтырып жібереді сөйтіп ортада жанағы жолым жабылды деген нәрсе бірден пайда болады да сол нәрсе енді бұл біз иман болған соң қоғамда бұндай өте көп yani, көп адамдар дем салдыруға мешітке келіп айтып жатады нәрсе бар бәрекелді яғни адам шынымен де бизнесінің тоқтап қалуы да осы нәрседен болуы мүмкін ы yeah. ә, көп адамдарды естідім мен сондай сиқырланған дуаланған содан кейін барып қатты кедей болып кеткен содан кейін өз өзіне қол жұмсап қояды екен көп адамдар ына yeah. әсіресе yeah. осы өзөзіне қол жұмсаудың көп пайызы осы жындардың себебінен болады екен yeah. бізге хабарласқан сұрақтар бар екен екі бірдей телекөрерменміз сұрақты қабылдап алайық саламлйм саламатсыздарма саламатсыздар ы бол атырау қаласынан хабарласып тұрған жайым бар ы сұрайын дегенім мына көптеген қазақстан халқы бала көтере алмайды сонда мынабала балгерге барады содан кейін мына бала көтере алмау сиқырдың әсерінен бола ма және көтергеннен кейін босанғаннан кейін яғни балаға әсері бола ма соны білейін деп едім бәрекелді тағы бір сұрағымыз бар сізді қосып жіберейік ассалаумағалейкум ә, Мен сұрағым бар еді ә, мен ә, шариғат бойынша эпилепсия ә, ауруы туралы білейін деп едім маған астанаға барған кезде ә, диагноз қойды ә, эпилепсия жоқ деп ал былай ә, нлуд ол жақта ғала, ғылды, эпилепсия бар деп қойып тұр енді мен шариғат бойынша эпилепсия ауруы ол сиқыр ма әлде не ма соны білейінші деген едімм рахмет түсінікті болды бірінші сұрақ байланысты бірінші сұраққа байланысты иә ол жаңағы жатырға енді жын шығаратын мамандармен біз көп сөйлесеміз оларға адамдарды жібереміз олардың айтуы бойынша жаңағы адамның құрсағына ананың соған бітеп оған ұрықты жібермейді ә, сондай сондай ыыы ә, көтермеуіне себеп болады бірақ оны тексеріп көру керек ол тек қана басқа иә yeah, ол адамның ауруы болуы мүмкін яғни молда айтты деп жаңағы сиқырдан бола деген маған біреу сиқыр жазады деп hmm. тек қана барып жаңағы дем салдырып емделіп кетеді деген жазылып кетемін деген нәрсе жоқ екі жағында қарастырып көру керек медицина жағында қарастыру керек кейін рухани жағында егер қай жағында ақау бар сол жаққа қарай басым күш беріп емделу керек с бәрекелді немесе дем салдыруды да жасай беру керек және медициналық емдерді де жасай береді жғ бар құран шифа ғой барлық жақтан шифа болады екінші сұраққа байланысты енді ыыы жаңа айтып кетті ғой кез мына бізде кейде бір осындай нәрсе болады бі бір жылдары жын шығарамыз жын шығарамыз деп осы бір тақырып көтерілгелі бері кез келген адам ауырған адамның барлығын бойында жын бар екен деп бір диагноз қоя беретін бір әдет шықты кейбір адамдарда иә кейбір адамдар бір ауру шықса болды ол болды жыны бар оның шноны шығару керек жын деген сияқты иә yeah. барлық адамға солай бірдей бір диагноз бере берген дұрыс емес ол әрине ә, айтылғандай бірінші неге қаралу керек бірақ біз бір нәрсені білуіміз керек құран ол шипа ол құран алла тағала ауруды беруші де алла тағала шипаны беруші де алла тағала сондықтан алла тағала құран айтады құранда сіздер үшін шипа бар дейді сондықтан ол медициналық жолмен емделетін аурулардың өзін құранмен де емдеуге болады yeah. құранмен оған мына жердегі адамның о құранды дем салушы адамның иманы күшті болу керек mm -hmm. және сол дем салдырып жатқан адамның аллаға деген сенімі күшті болу керек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір дұғасы бар сол дұға ғалымдар айтады барлық барлық ауруға ем дейді сол бір дұғасында пайғамбарымыз айтад, салам, ұрқик. Юзик", дейді қараңыз mm -hmm. мен саған дем салам бүкіл саған жаңа беріп жатқан зиянның барлығын сені қатысты дем салам дейді mm -hmm. бүкіл зияннан дейді мен деген дұғаны пайғамбар саллм кез келген адамға солай тіпті бір оқиға келеді бір жаңағы бір ауылдың сол жердің бір үлкен басшысын жаңағы бір жылан шағып алған кезде сахабалар барып жаңағыдай фатиха сүресін оқып емдеп жібергені жайында риуаяттар бар демек құранда шипа бар кез келген ауруға шипа бола алады бірақ жаңағы айтылғандай әр адам құранның да шипасын өзіне пайдалану керек және аллаһ тағала құранда айтқандай жаңағы пайғамбарымыз айтқандай айтқандайалла тағала әрбір шипаны берген әрбір ауруды бергенде әрбір аурудың жаңағы емін де беріп қойған дейді сондықтан емін іздеу керек врачтар арқылы басқа да жолдар арқылы жан жағын қарастыра беру керек бір жақты қарамау керек деген сөз бәрекелді бәрекелді енді бағаналы бер осы топтап келген кезде мәселенің барлығы енді осыдан қалай емделеміз қалай құтыламыз қандай жолдары бар үйде қандай шаралар атқару керек ыыы ә, дем салушыға барғанда қандай шаралар атқарылу керек қандай жолдар бар соны айтып өтсеңіздер екеуіңізге де қойылған сұрақ өзіңіз бастаңыз ең бірінші адамға жын кірсе болмаса дуаланса сиқыр көз тисе бұл құран аяттарымен жаңағы имамдар салады болмаса арнайы жаңағы жін шығаратын кісілер құранның аяттарымен шифанымен дем салып береді осы арқылы емделуге болады одан қарап жатпай өзі дұғаларды оқу керек таңертең жана, таңғы зікірлерді деген сияқты ең бірінші адам намазын оқу керек бес уақыт намазын көңіл бөлу керек дәретпен жүру керек ы сиқыр дәретпен қайтады дейді ү Дә, Жанағы от ол жанып тұрған нәрсе оны су қайтарады ү дәрет ала берсе денесі ол өзі адам байқайды мысалы сиқырға жолыққан адам ол денесі қыза береді м ал енді ол дәрет сумен жаңағы қайта қайта дәреттің фарздарын ғұсыл алса ол адам тазарады Үм. одан жай жай тазарады дем салдырғаннан кейін де адам өзі байқайды ұйқысы келеді бірден Үм. ол ұйқысы келіп уже не байқалады тазалып жатқан бір процестің болып жатқанын осындай осындай нәрселер бар одан кейін жаңағы құранның аяттарын суға дем салады Үм. ол суға дем салады ол суды адам ішкен кезде ол ішінде күрес басталады Үм. Yani, судың памяті бар есте uh -huh. сақтау қабілеті бар судың жаңағы ғалымдар да дәлелдеді ол нәрсені uh -huh. суға жаман сөз айтса жаман болады жақсы сөз айтса жақсы болады мхн uh -huh. uh -huh. пайғамбарымыз да бізге үйреткен суға дем салуды сол дем салу мен суға дем салып соны ішкен кезде ішінде жаман нәрселер болатын болса сол сыртқа шығуға кетуіне себеп болады осындай осындай құранның аяттарын тыңдау да бар мысалы uh -huh. жаңағы арнайы рухи аяттары болады қазіргі уақытта енді технология дамыған заман 21 бірінші ғасырда жаңағы сиқырға дуаға қарсы деп жазса аяттар шығып жатыр сол аяттарды күнделікті тыңдаса ол да сақтайды ең маңызды нәрсені айтып өтейін бұл жердегі пайғамбарымыздың сүннеті бойынша өмір сүрген адам бұдан сақталады Таң таңертең тұрғаннан бастап намазын оқыса құранын оқыса аулақ жүрсе иә күнәлардан аулақ жүрсе жаман жерлерден аулақ жүрсе ә, туалетке кіргенде шыққанда дұғаларын оқыса жаңағы тамақ ішкенде бисмилля деп жесе үйге кіргенде бисмилля деген сияқты барлық сол сүннеттерін дұғаларын әдептерін сақтаса ол адам қорғалады оны ешнәрсе жолай бермейді да бәрекелді бекболат мырза толықтыра кетсеңіз бұл да жаңағы барын айтып кетті ғой ң мұсылман адамның өзінің тазалығы ең бірінші орында өзінің тазалығы тазалық болғанда бұл біріншіден рухани тазалығы оның наным сенім тазалығы дұрыс болу керек яғни оның наным сенімі ақидасы бір аллаға деген аллаға серік қоспау бір аллаға үміт сосын бір нәрсені біз ұмытпауымыз керек бұл өмірде қандай да бір жақсылық болсын жамандық болсын барлығы алладан деп сенуіміз керек сиқырланған адам болса да ол алладан келген сынақ деп түсіну керек басқа аурумен ауырса да алладан келген сынақ деп өзін бір қалыпты психология тұрғыда бір қалыпты өзін жаңағыдай бір күйзеліске ұшырамайтын деңгейде ұстап тұрады ол адам егер ол аллаға осылай иман етсе сондықтан ең маңызды нәрсе біз жүрегіміздегі ақидамызды аллаға деген сенімімізді жаңағы әр нәрсе алланың қалауымен болатындығын ұмытпауымыз керек сосын ә, сол үшін кейбір ғалымдар айтады мысалы аңа сиқырланған адамды екі адамның арасын жаңағыдай бір ыыы ә, сиқырланған жасалған болса оны емдер алдында ең бірінші оларға сол жерді тазалау керек дейді мм mm -hmm. жаңағы мысалы күнә жасайтын адам болса күнәсін тастату керек темекі тартатын адамдар қасында болмау керек деген сияқты mm -hmm. жаңағы әйел адамдар кішкене жабық киініп жүр отыру керек сол жерде оқитын кезде дем салатын кезде деген сияқты әрекеттер жасалады бұл не үшін сосын ол жерде бірінші солардың жүректерін дайындау керек дейді уағыз насихат айтылу керек бұл мақсат бірінші мына жер Жүрек, Жүрік, баса, алла мен байланыс тмүмкін күшті күшті өйткені біз бұл өмірінде бір күс, ағамыз болды а, мені бір кісі не ә, сиқырлады деді ұлтарағым жоғалып кетті деді ұлтарағым жоқ аяқ киімнің сонымен сол арқылы сиқырланғаны белгілі болды бірақ ол кісі бір жыл бойы ә, біз дем салдық сосын бір жыл бойы ол кісіге ең маңызды нәрсені айттым Сіз бен алланың араңыздағы байланыс күшті болса сізге алла жеткілікті сізге алла жеді сондықтан алла тағала дейді. кім аллаға шын тәуекел етіп арқа сүйетін болса алла өзі оған жеткілікті дейді осыны ұстануымыз керек тазалықты жаңағы сыртқы тазалығымыз бар ішкі дүниеміздің тазалығы бар осының барлығын сақтап жүрсек күнделікті дұғаларымыз бар пайғамбарымыз үйткен жаңағы дұғаны айтып жүрсе ол сақталады сосын жаңағы қарапайым халықтың білетін ихлас фалақ нас сүрелерін оқып кешкі жатарда бетінен бастап бүкіл денесін сипаса ол өз өзін осылай жын шайтандардан сиқырдан өз өзін қорғап жүретін болады бәрекелді тіпті жаңағы сіз айтып отырмыз ғой жаңағы бизнесмен адамдардың кейбір жол жабылып қалады жүрмей қалады деп жатырмыз ғой бағана сол yeah. адамдардың ә, негізі негізгі себебі жаңа көре туады ғой Yeah. ол адамның сиқырлануы yeah. жолының көре алмайтын адам сиқыр жасатады немесе көзі тиеді мысалы mm -hmm. сонда қазақ осы көре алмаушылықты бір керемет жолмен емдеген екен да mm -hmm. не істейді көре алмаушылық туып қалмас үшін ағайын туысқанның арасында жаңағы байып жатқан адам дереу құдай тамақ жасап басқа жасап адамдарға сыйлық үлестіредіадамдар сыйлық үлестірген кезде жаңағы хадисте келгендей садақа береді жаңағыларға не үшін хадисте келгендей жүректерін жарастырады және кетіреді көре алмаушылық емделгеннен кейін сиқыр жоқ жоқ басқа жоқ бізге тағ бір хабарласқан телкөерменм бар екен қабылдап жіберейік ассалаумағалейкум эфирдесіз тыңдап тұрмыз тыдап тұрмызйа беріңіз сұрағыңызды менің сұрағым ә, гипноз ыға жата ма сосын ә, ә, қандай адамдарға әсер етпеді енді гипноз деген нәрсе біріншіден ол әртүрлі жолдары бар оның ол бір жолы адамды мына ойын ойын бір жерге не қылып жаңағыдай жинақтатып бір бір неге транс дейді ғой бір неге түсіріп қою бір ұйқы ояу деңгейге түсіріп қою деген ол психологияда ол бар және ол кәдімгі оның бір тәсілдері бола бермейді бірақ жын шайтанмен байланыстылары да бар байланыстылары да бар О, сол сондықтан оны бәрін жаңағындай бір деп бен Құх, бірақ, бір диагнозбен айта алмаймыз бірақ кейбіреуі кәдімгі сол сол жаңағыдай гипноз сияқты деңгейге түсіріп адамды жаңағындай бір не айтып жатқан жындылық жындылық деген болады жаңағы сиқырдың бір түрі адамды жынды қылу жаңағы не айтып жатқанын не істеп вжатқанын білмейтін сондай айтқанға еріп кете беретін деген сияқты деңгейге түсіретін сиқырдың түрлері де болады мм бәрекелді сонымен қатар сиқырдың мынандай түрлері бар екен адамдардың арасын ажырату мақсатындағы сиқыр деп жатынмыз бағана адамдардың қатынасы күрт өзгереді бір біріне деген жек көрініші оянады сүйіспеншілігі жоғалады бірінші адамның екінші адамға ессіз ғашық болуы мақсатында жасалатын сиқыр болады екен адам шектен тыс ғашық болып соның соңынан ере береді адамдардың бәрін ұмыт, ұмытып қояды екен көзбен елестету сиқыры бұл зрительный галлюцинация дейді адам кәдімгі жылжымайтын заттар жылжып жүрмейтін нәрселер жүріп көзе көріне бастайды екен естудің сиқыры деп болады слуховой галлюцинация қорқынышты түстер көреді шайтаннан бір бәлелер сыбырлаған естіледі елдерге естілмейді бұған бірақ естіледі жаңа. yeah. жаңағы өзіне сенімсіз үнемі жаңағы өзін шақыратын бір дауыстар естиді yeah. жаңағы түсінде біреулер шақырады ә, бір жаққа құлап құратады күйзелістің сиқыры деген болады адам деген адам жалғыздыққа ұмтыла береді екен тұйықталады екен сенімсіз қайғырады өз үз өзіне қол жұмсауға дейін барады екен yeah. аурудың сиқыры адамдар бағана сал болып қалуы мүмкін екен оған жа, жансызданады екен үйіп қалады деген кейбір жерлері иә yeah. кезең бойынша естен танады бірақ диагнозын ешкім таппайды yeah. шд ешкім таба алмайды және жетінші бір сондай жаман түрі жаңағы бағана айтқан бедеулік тудыратын сиқырлар болады yeah. ол әйелге де еркекке де қатысты yeah. бола береді екен yeah. келесі сұрақ енді осындай жағдайда кей, кейде мынандай кісілер бүйтіп жатады мысалы бір сиқырланған адамның келесі бір сиқырлайтын адамға барып емделіп жатады осындай жағдайда ем болуы мүмкін ба болса әлгі емделіп кетіп жатады кейбір кісілер неге болады солай енді ол бар нәрсе ол иә уақытша нәрсе болатын нәрсе бірақ ол алла тағала сиқыр сынақ болып берілгендіктен алла тағала оны тыйым салған сондықтан ол емделеді адам бірақ алла тағала оны тыйым салған сынақ ретінде сондықтан егер сиқырды сиқыршыға барып емдеуге баратын болса ол адам үлкен күнә жасаған болып есептеледі мхмхм қысқасы тоқетері осылай жаңағы сіздің айтып отырған мысалы жынмен байланысты ғой mm -hmm. кейбір жындар болуы мүмкін ана жыннан мықты болуы мүмкін mm -hmm. соны сиқырды шешкізуі мүмкін да шешкізеді иә yeah, шешкізе алады ал бірақ ода, ортадағы адам күнәһар болады да жаңағы сиқыршыдан сиқыршыға сиқыр жасалды деді басқа сиқыршыға жүгінді ол адам жаңағы сиқыршыларға шығып байланысқа шығып қазақшылықпен айтқан кезде жаңағы бір бірімен байланысқа құрып жаңағ звондап тірлікті шешті дейді ғой сол сияқты шешіп береді жана жаңағы жынға Үм. шығарсай болмай жатыр мына адамды біз не істейік деген сияқтыс бәрекелді олай болса бағдарламамыз өз мәресіне жетті Әл, әлбетте бұл өте кең тақырып бұған бір сағат уақыт ә. жетпейді болашақта тағы бір бағдарламада арнаймыз енді қысқа қысқа өздеріңіздің қорытынды сөздеріңізді халыққа тілегіңізді қалай сақтану соны айтып өтсеңіздер енді біріншіден бағана айтып кеткеніміздей ең бірінші аллаға деген сеніміміз дұрыс болу керек бір аллаға сыйынып бір аллаға ғана бас Алла аллах тағаланың бұйырған бұйрықтарың барлығын толық орындап жүретін болсақ және пайғамбарымыздың саллаллаххилм үйретіп кеткен таңғы дұғалары кешкі дұғаларын айтып жүретін болсақ иншалла алла тағала бізді қорғайды және таза дәретпен жүрсек пайғамбарымыз айтады егер кімде кім, кім дәретпен жүретін болса тіпті жатар кезде де дәрет алып жататын болса дейді алла тағала оған бір періштені жаңағы тағайындап қояды дейді ол оны қорғап тұрады дейді таң атқанша бір жаңағыдай сәт оны тастамай қорғап тұрады дейді пайғамбарымыз осылай біз тазалық шараларын қолданып жүруіміз керек және осындай жағдайлар жаңа біз себептерін айтып кеттік қой жаңа белгілерін осындай белгілер тауып жатсақ дереу өзімізге ә, дем салып алламен байланысымызды күшейтіп күнәмізді тастау міндетті түрде керек егер күнә, күнәларымызды тастап тазарып алланы көп еске алып осындай әрекеттерден тазаруға әрекет жасауымыз керек енді бұл сиқырдан дуадан қорғанудың жолы жаңағы мен басында да айтқам бағдарламаның басында бұл жердегі ең үлкен нәрсе біз құран сүннетпен жүруіміз яғни пайғамбарымыз бізге қалай жол көрсетті сол жол бойынша сол не бойынша өмір сүру яғни ол нәрсемен өмір сүрсек біз тазарамыз рухани ең бірінші нәрсе сіздерге айтар нәрсем бұл нәрседе біліміміздің болуы керек біз қалай қорғанамыз қалай сақтанамыз ол нәрсені біз білмей қалай онымен күрес жүргіземіз сол сияқты біз енді жын деген әлеммен оны көре алмасақ оны ести алмаса, алмасақ оны сезіне алмасақ, Омен біз білу үшін білім алуымыз керек ол білімді жаңағы арнайы имамдардан молдалардан жаңағы жын шығаратын адамдардан алып сұрап кеңесіп қалай қорғаймыз өзімізді сол арқылы қорғануымызға болады бәрекелді құрметті телекөрермендер біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті ал енді сөз соңында айтарымыз бағанағы айтып отқан шаралардан бөлек өте қарапайым қазақ бұрыннан орындаған тәсілдер бар екен үйде кіргендегі дұғалар бар бімде кім дегім, үйге кіргенде алланың атымен кірдім аллаға тәуекел еттім деп айтатын болса жын шайтандар айтады бүгін бізге қонатын үй жоқ деп айтады ал енді кім үйден шыққан кезде үйден шыққан алланың атымен аллаға тәуекел еттік оның күш қуатынан ешқандай күш қуат жоқ десе шайтандар а, бағанағы біз бұл адамға не істей аламыз құдайға тәуекел етті ғой дейді періштелер сен алланың панасындасың және тура жолдасың деп бағана кісіге періштелер уәде береді дейді сондықтан да осындай қарапайым шараларды орындап жүрейік алла баршамызға шипа берсін ауырмаңыздар